жұмаққа жетіп жайланғандар қаншама, анасын сағынғандарға арнайы сағыныш басатын жырым. Келмесіне кім қияды анасын, түс көргендей болып пенде қаласың. Анам ғана мәңгі өмір сүрердей жаулайды екен перзентінің санасын. Мейлі анаң 100-ден асып кетсе де, кәрілігі қуып жүріп жетсе де, перзент үшін қартаймайды анасы, қиындықпен сынақтардан өтсе де. Асыл ана, жүзің нұрлы күн едің, шаңырақтың мерекесі бөледің, сабырлайдың, қадамы бар салмақты, мейірімге бөлекші едің жан жақты. Барлық балам болса екен деп қасыңда, барлықтарын теңдеп қойып асылға, бәрін бірдей көре алатын анашым, жасыңызды жетсе де ғасырға. Тазалықты сүйген еді жанындай, таза жүрек қалай тұрсын сағынбай. Сағынамыз, есеуреген кезіңді жүре алмаймыз, бұл тағдырға бағынбай. Кеттің ана, жұмағыңа білеміз, дұға тілеп еске алып жүреміз. Ақ жаулығың есімізді сындырген, соны еске аңсап күйде жүреміз. Даусың сенің естігенді жібідік, сол даусыңды іздеп жаным дүңілдік. Жадыраған жаның жаздай көрінген жансыз бейне суретіңе үңілдік. Жап-жарық ай, сендей сұлу болмаған, ұнамай тұр бұл тыныштық орнаған. Өзің барда шолдаған немерең тып-тыныш боп есейгендей таңғалам. Ана жаның ақ жүрегің кеңеді-ау, қиналсаң да еш білдіргің келмеді-ау. Сіздей мықты бола алмаймыз, анашым, жоқ дегенге бала жүрек сенбеді-ау. Жаным, анам, жалған өмір мәңгі емес, пәк жүзіңдей елестеді таң елес. Тек жақсылы оймен ғана жүргенім, сізсіз өмір